Әлемдегі үлкен мегаполистердің басты мәселесі автокөлік кептелісі. Ал жүргізушілер жол үстінде уақыттан ғана емес, ақшадан да ұтылады. Бейжіңдегі жүргізушілер кептелістің кесірінен жылына 1100 долларын жоғалтады екен. Осы елдегі таксиге тапсырыс беретін онлайн платформа Didi Quaidi зерттеулерін China Daily басылымы жариялады. Компанияның зерттеулері бойынша орта есеппен бір автокөлік иесі жұмысқа дейін 19 шақырымды 52 минутта басып өтеді. Осылайша Қытайдың өзге Гуанчжоу, Шэньчжэнь және Шанхай қалаларымен салыстырғанда Бейжіңдік жүргізушілер көбірек ақша жоғалтады. Қазір Қытай астанасында көліктің мемлекеттік нөміріне қарай бірқатар шектеулер қойылған. Бұл сәлде болса қала көшелерін кептелістен құтқарады. Ал халықаралық іс-шаралар кезінде немесе ауа тым ластанып кеткенде тақ және жұп санмен аяқталатын нөмірлер бар көліктер кезекпен жүруге мәжбүр. Бүгінде бұл шаһарда 6 миллионға жуық автокөлік тіркелген. Ауаға бөлінетін зиянды газдың 40% солардың түтініне тиесілі. Мен күнде кептелістің кесірінен жұмысқа 2 сағат жүріп әрең жетемін. Оның үстіне таң атпай ерте тұруым керек. Бұл өте ыңғайсыз, әрі менің жүйкеме кері әсерін тигізеді. Үкімет түрлі шаралар қолданып жолға түскен қысымды азайтуға тырысып жатыр, бірақ әзірге нәтиже аз.